Әлемнің жарығы Хадиша Бөкеев атындағы Қазақ драма театрында өткен облыстық аналар форумы осылай аталды. Мақсат осынау шуақты мереке қарсаңында алтын шаңырақтың сәні алтын құрсақты аналар мен аяулы қыз келіншектерге құрмет көрсетіп, олардың қоғам дамуына қосар үлесін айшықтау. Бір қолмен бесікті, бір қолмен әлемді тербеткен әйелдердің жалпы адамзат дамуында алар рөлі айрықша. Ұлтты тәрбиелеп, ұрпақ бойына ұлағат тартатын солар. Жиында қазіргі таңда жоғалып бара жатқан отбасылық құндылықтар сөз болды. Қазақы жанұяның берекесін кіргізер, бауыры құт, жарға адал, ата мен енеге иіліп сәлем беретін келіндер дейді сөз алғандар. Отбасы адам үшін ең жақын әлеуметтік орта. Отбасының басты шырақшысы әйел. Кезінде Бауыржан Момышұлы немерелеріне өз тілінде ертек айта алмайтын әжелерден, бесік жырын айта алмайтын келіндерден қорқам деген екен. Бұл қорқыныш, бұл қауіп қазір де қазақ ұлтының басынан әлі сейілген жоқ. Батыр да, дана да ана көкірегінен нәр алады. Дүниедегі құдіреттің бәрі ананың тілегі. Шара барысында өңір демографиясының жақсаруына елеулі үлес қосып жүрген аналарға облыс әкімінің орынбасары Хабидулла Оспанқұлов арнайы алғыс хат табыстады. Мерей өскендердің бірі Нұржанат Жүнісова, 11-ші сыныпта оқитын үлкен ұлы Мирас 22 ақпанда Тайпақ ауылында өртеніп жатқан үйден екі адамды аман алып шыққан. Мен сол үйге бара салысымен сол үйдің ішіндегі екі адамды алғашында байқамадым. Өйткені үйдің іші қара түтін болды, өртеніп жатты, ештеңе маған көрінбеді. Бірақ сол кездегі баланың жылаған даусын естігенде өзімнің де жүрегім елжіреп кетті. Мен өзім қорыққан мен жылаған баланың сәбидің даусын естігенде өзім сол жерде еш ойланбастан үйдің ішіне кіріп кеттім. Балам сол екі адамның жанын құтқару үстінде жаңағыдай оқиғаның өзінің бір құрбаны болып кеткенде қалай олар екен деп ең біріншінде басында ойлау болды. Баламның бойындағы осындай қайсарлық бар екеніне қуаныштымын. Елдегі татулық пен берекенің арқасында бейқұт ғұмыр кешіп жатырмыз. Сол үшін де шексіз разымыз дейді әйелдер қауымы. Әлемнің жарығын сыйлағандар жергілікті өнерпаздар дайындаған концерттік бағдарламаны тамашалады. Назерке Тоғжан, Ербол Меңдіғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық арнасы.